Жетсайда осымен үшінші рет қайырымдылық дүкені ашылды. Игі бастаманы халық қалаулылар мен қамқор азаматтар қолға алған. Онда мұқтаж отбасылар тегін киімдерді алып, азық-түлікпен қамтылғатын болады. Толығырақ тілші бейне материалында. Хайза Шүкірбаева мен Хадиша Қобжанованың бастамасымен іске қосылған қайырымдылық дүкенінде әзірге отбасылардан артылған және жаңа киім-кешектер топтастырылған. Алдағы уақыттарда дүкенді күнделікті тұтыну заттарымен бірінші кезектегі қажетті азық-түлікпен толықтыру жоспарланып отыр. Мұның барлығы ауылдағы мұқтаж отбасыларға тегін таратылатын болады. Бүгін Ералиев ауылдық округіне қарасты әкімшілікте біз қайырымдылық дүкенін аштық. Жетісай ауданы мәслихат депутаты Қожбанова Хадиша Нартайқызы және мен қайырымдылық дүкен ашудағы негізгі мақсат бұл жерде, бұл елді мекенде көп балалы отбасылар өте көп, аз қамтамасыз етілген отбасылар бар. Сол отбасыларға, мынау адамдарға түсіндіру жұмысын жүргізді. Сонымен қатар шара барысында аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Әділхан Әбжанов та қайырымдылық жасаудан қалыс қалмады. Ол ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай халық қайырымдылық қорының қолдауымен өткізіліп жатқан ел тірегі елбасы акциясында бірнеше отбасыларға азық-түлік себетін табыс етті. Ауданда мүмкіндігі шектеулі азаматтар бізде 6800-ден астам. Соның ішінде 1800 жақын 18 жасқа дейінгі балалар бар. 600-ге жақын бірінші топ мүгедек бар. 1500-ден астам екінші топ мүгедек бар. Оларға тиісті мемлекеттен келетін жәрдемақыларын мемлекет арқылы мемлекеттік жәрдемақыны алып атыр. Одан бөлек біздің жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімінен арқылы алатын, порталалар арқылы алатын ЭПР-індегі жазылған заттарынан толық алып беріп қамтамасыз етіп атырмыз. Өзінде барды өзгемен бөлісіп, көмекке мұқтаж көңілімі жарым жандарға демеу көрсету мұсылман үшін қашанда қайырымды. Қолы ашық, жүрегі жомарт жандардың бұндай бастамасы алдағы уақытта да өз жалғасын таба бермек. Жетісай ауданынан Аскен Скандар, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.